2024 жылғы қажылық маусымы өзгеше болмақ, яғни қасиетті қажылық парызын өтеудің ережесіне өзгеріс енді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, Сауд Арабия қажылық және Омра министрлігі алдағы қажылық маусымы үшін Қазақстанға 10 мың орын ұсынды дейді. Сондай-ақ олардың талабы бойынша, биыл қажылыққа орын желтоқсан айының соңына дейін толық тіркелген елдерге ғана берілмек. Яғни желтоқсан айының соңына дейін қажылықтың электронды жүйесіне тіркеліп, сол жүйеден алынатын қызмет түрлеріне, яғни қонақ үй, мина және арафат қызметтеріне қаражатын төлеген кісі санының көлеміне сай Қазақстан азаматтары үшін қажылық орындарының саны айқын болмақ. Биыл да бір ерекше өзгерістер болып жатыр. Оның бір себебі мынау халықтың көп болуы, халықтың көптеп баруының себебінен Сауд Арабиясы мынау біздерге, біз секілді мемлекеттерге мынау алдын ала тіркеу мәселені айтып отыр. Бұрындар білесіздер, тақап сол жақын қалған кезде, бір 2-3 күн қалған кезде кісілер ақшасын беріп деген секілді істейтін еді. Бұл биылдан бастап осы 90 айының соңына дейін, 20-сына дейін, 20-25-теріне дейін тіркелу керек. Яғни брон жасау керек. Өзінің қажылыққа баратындығы жайында төл құжаттарын өткізіп, тіркеліп жасау керек екен. Бұл қажылыққа келушілердің санын анықтау үшін өте бір қажет деген. Сонымен қатар осыған дейін қажылық сапарына қатысты орын алған жайсыздықтарды болдырмау мақсатында алдағы қажылық маусымында елімізде 17 турфирма қажылыққа ниет еткен жамағатқа қызмет көрсетеді. Ескертетін жайт, алдағы жылы қажылыққа биыл желтоқсан айының соңына дейін тізімдегі турфирмалардың біріне тіркелген азаматтар ғана бара алады. Ал қажылық фирмасының атауы жергілікті мешіттегі ақпарат тақтайшасына ілінеді. Биылғы жылы білесіздер, Қазақстан мұсылман діни басқармасы 17 компанияға рұқсат беріп отыр. Демек 17 компания олар әбден сараланған, сарапталған, сараптан өткен діни білімдері бар, тәжірибелері бар осындай компанияларға ғана 17 компанияға сол жағы биыл қажылық міндетін өтеуге рұқсат беріп отыр. Сондықтан қажылыққа ниеттенген адам аталған 17 турфирманың біріне ертерек жазылып қоюы тиіс дейді дін өкілдері. Қажылық 5 парыздың бір құлшылығы болғандықтан, бұған сақтықпен қарап, біреудің ақысына кіріп қоюдан және жалған ақпараттардан сақ болуға шақырады. Лаура Бабас, Мирас Ашенов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.